Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Есімім Нақып Бақытжан. Бүгін 02-06-2024 жыл жаңа мынау қоғамдық және жеке оқиғалар арнасына, YouTube арнасына видео салғанмын. Осы видеоға қатысты бір Жанат Жүнісов деген бауырымыз пікір жазған екен. Жанат Жүнісов бауырым, міне қазір көрсетейін сізге. Мынау менің телефоным, ауа райы, күнтізбе, сағат, ескертпелер деп қазақ тілінде тұр, міне. Іздеу деп. Міне. Енді қараңыздар, мына YouTube-қа кірем қазір. YouTube-тың ішінде мынау Жанат Жүнісов деген жаңа бауырымыздың жазғаны. Ассалаумағалейкум Бақытжан бауырым, сені қолдап сол номерлерге телефон арқылы қоңырау соғамын дейді. Тек бір өтінішім бар саған. Сен ана өз смартфонының менюсының қазақ тілін таңдап өзгерт, өйткені бір түрлі болып отырсын ғой дейді. Сен қазақ тілі үшін күресіп жүрсің дейді. Бірақ сенің смартфонның меню орыс тілінде. Енді қараңыздар, мынау маған жала жауып отыр қазір. Білмеймін, бұл кісіні танымаймын да, кім екенін білмеймін. Мынау Бауыржан Жүнісов деген кісі. Мына, Жанат Жүнісов деген кісі екен, кешіресіздер. Енді қараңыздар мынаны. Мынау енді қараңыздар. Міне менің телефоным қазақ тілінде тұр. Міне, қазақ тілінде тұр. Енді неге сіздер білмей жатып, өздеріңіз білмейтін мәселеге кірісесіздер? Міне енді сіздерге мынаны көрсетейін. Міне, қазір мына жаңағы поиску деген, мынау WhatsApp, бірақ орыс тілінде тұрады. Міне, мен қазақ тілін таңдап қойғам телефонды, бірақ WhatsApp орыс тілінде. Сондықтан сіздер бұған дұрыстап мән беріңіздер. Міне, WhatsApp орыс тілінде, мен телефоным қазақ тілінде. Міне, дұрыстап мән беріңіздер. WhatsApp орыс тілінде, мен телефоным қазақ тілінде. Бүгін жексенбі, міне, 2-06-2024 жыл. Жаңағы мені сынамақшы болған, маған сын айтып отырған азаматқа айтып отырмын. Бұл видеоны сол кісіге арнайы түсіріп отырмын. Құрметті қазақ елі, мен Нақып Бақытжан Ермағанбетұлы, Қазақстан Республикасының азаматы. Осы қазақ тілі жанашыр ретінде барлық өзімнің де жүрген жерінде, тұрған жерінде, үйімде болсын, кез келген жерде болсын, жүріп тұрған жерінде барынша қазақ тілге өзімнен бастап өзгертуге әрекет жасап жатырмын. Сондықтан мені сынамаңыздар, қоғамдағы мәселені бірге қолға алайық. Қазақстанда қазақ тілі мемлекет тіл болсын, қазақ тілі мемлекет тіл, бірақ өзінің тұғырына қонсын. Мемлекеттік қазақ тілі Қазақстанда бір тіл болсын, тек қана қазақ тілінде жазылсын, тек қана қазақ тілі болсын Қазақстанда. Баршаларыңыз назарларыңызға рахмет. Құрметпен Шымкент қаласынан Нақып Бақытжан.